Ассалаумағалейкум ағайын, армысыздар. Міне мал сату каналына лайк басып қойыңыздар, комментарий жазып қойыңыздар. Міне осы видеоны ағайын туысқанмен бөлісіп қойыңыздар. Міне тағы да Бәйтерек магазиніне келдік. Міне мотоцикл сатылатын. Осы мотоциклдармен міне малымызды өсіріп жатырмыз, малымызды бағып жатырмыз. Міне қазір ішіне кіреміз, міне саймандарды. Ал Секе, ассалаумағалейкум. Алейкум қалыңыз қалай? Қал қалай, амансың ба? Ал саймандарды айтайық енді. Сайман мына ауылдағы қазақтарға қызық, міне. Келе алмайды, кейбір малшылар жете алмайды осыған. Малдан шыға алмайды. Ал енді мына дискілер тұр екен міне. Дискі бар, 16, 17, 18 бәрі бар. Мотоның дискілері міне. Новый, жаңа. Покрышкалар да әр түрі бар, мотордың сайманы бәрі бар. Мына дискілерің қаншадан? Дискілер әр қалай 15 мыңнан бастап 27-ге дейін бар олар. А мына покрышкалар қаншадан камерасымен бірге? Камерасымен бірге оларыңыз 11 мыңнан бастап 22 мыңға дейін де бар. 11 мыңнан 22 мыңға дейін. Енді мынау көбінесе мына звездочкалар кетеді ғой міне, артқы, алдыңғы міне. Звездочканың мына жерде 8-9 түрі бар. 8-9 түрі бар. Септе разный бар, 3 мың, 5 мың, 15, 20 деп бар септе. Цептер, иә. Разный бар. Мотордың бүкіл запчасы бар. Ана цептер бар ғой, көп жүретін, иә? Иә, иә, санниковый сеп деген бар сол. Бір цебін алып едік, бір міне 2-3 жыл жүрді, созылған жоқ, мықты екен расында да. Ол қанша тұрады, ол цебін жақсы? 15 мың болады. 15 мың. А, мықты цеп, иә, 15 мың тұрады, иә? 2 сезон жүріп береді. Жай жүріп береді, иә? 2 сезон, 400 жылқы баққан кісі 2 сезон жүрген оны. Мына кейбіреулер мына Қытайдың мотоларын мақтайды, мына Қытайдың өзінен келген мына оригинал анау мынау, оның бәрі өтірік әңгіме ғой деймін, бәрі бір ғой енді. Қазір енді барлық мотоцикл оригинал деуге келмейді енді, көбінде базарда сатылымда көп жүрген нелерді байқамаса, бәрі енді сатқанда оригинал дейді ғой. Қазір курс өзгерді, оригинал мотоцикл көп келе қоймайды. Қазір біраз енді халтурный мотоциклдар көбейіп кетті ғой, арзан сайман тығатын, не? Қазір қымбаттар арзан мотоцикл көбейді, өйткені ар жақта курс өзгерді ғой олар. Сол үшін олар ең арзанын алып келеді. Оригинал деген көп кезге қоймайды қазір. 10 жыл бұрын болғанда любой мотоцикл оригинал әкеледі. Қазір бәрі оригинал деп айта беруге келмейді. В общем, мотоцикл қымбаттады дейсің ғой, курсқа ғой. Мотоцикл қымбаттады, иә. Бізде ақша құнсызданды да, біздің курс қымбаттады. Түсінікті, түсінікті. Сайман бәрі бар бұл жақта, міне бәрі. Мына кикстартер қаншадан тұрады? Мына кикстартерім сынып қалған. Әр қалай баға. Міне кикстартерлар тұр міне. Қаншадан олар? Олар 2 мың, 3 мыңға деп бар. Міне замок зажигания дейді. О, майлар міне зик. Зик манол деген бар, техойл деген бар, әр қалай. Әр түрлі подшипниктер бар міне. Бешке дейді. Бәйтерек магазиніне міне. Камзин қанша? Камзин 51 Бәйтерек. Камзин Бәйтерек. Иә, иә, сонда келіңіздер міне. Серік бар міне, полный проводкалары бар. Бәрі бар. Лампочканың әр түрі бар, лампалардың. Андай не бар ма андай? Андай фаралар бар ма андай? LED, LED деген. LED бар. LED қымбаттау бірақ. Қанша тұрады LED? LED жақсы жаңағыдай. Қане көрсетші LED-ті. Сол LED керек еді маған. LED мынандай міне. А, мынадай LED, иә. Сырты металл. Осыны сап аласың да бақытты болып жүресің дейсің ғой түнде, иә? 10 мың теңге дейсің бе? Иә. Сырты металл. Мынандай бар көзге. Е, очки, міне, осы керек қой малшыларға, очки керек, ана шыбын шіркей шаң кіреді. Маскасымен бар. Мынау қанша тұрады мынау маска? 5 мың деп тұрмыз. 5 мың. Ана очки қанша тұрады? Адам танымайды екен, да? Мына очки қанша тұрады мына очки? Очки 3 мыңнан деп тұрмыз. 3 мың теңге. Мотоциклге келеміз, мотоциклге. Так, енді нені айтшы, Секе, мен сенен сұрайын дегем. Менің мотоциклім ана енді ЛТМ ғой, бәйге енді. Несін алдым, анау карбюраторын ауыстырдым. Новый қойдым енді, 1-2 ай болды. От алмай қалды анау. А, ол Немеден болуы мүмкін? Бензин батып тұрған сияқты, свеча жаңа. Көру керек, тексеру керек. Тексеру керек, иә. Может, клапан, может, әрқалай тексеру керек. Электричествосын тексеру керек қой. Иә. Ана несін ауыстырған, анау обмотка болды ғой, анау не? Обмоткадан емес. Тексеру керек, может, бір штекер шығып кетті оның. Былай айтуға келмейді, тексерміз. Сол от алмай қалды, бір күн болды, сол жаяу жүрміз енді. Мотоцикл сынса, бір далада қалып қойған адам сияқты қаламыз ғой. В общем, сайманның бәрі бар дейсің ғой, иә? Сайман бар, бәрі. Мотоцикл сынса, әкеп берсе, істеп бересіңдер ғой мұнда, иә? Істейміз, иә, сервис бар бәрі өзімізде. Түгел Сайман істеп бәрі. береді, иә? Иә, бәрін істейміз. Ақшаңды әкелсең болды. Болды, болды, ақша толсын. Значит, мотоциклің зың болады, мінесің, кетесің дейсің ғой, иә? Иә. Сайман бәрі бар, иә. Андай іздеп керек жоқ, иә, аннан ананы әкелу керек. Мындан бәрін Қалдырып кетсе болды, істейміз, дайын болады. Үш күн, 3 күн, 7 күн маңында дайын. Әрі кетсе бір апта, иә? Бір апта көлемінде. Е, жарайды онда. Жақсы онда. Қазір далаға түсіреміз, жақсы, аға.